Армысыздар, ардақты ағайын, арнай жүрінде қортынды жаңалықтар студияда Эльмира Садуақасова. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Петропавл вокзалында жедел саты орнатылады. Бұл туралы облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың оңтүстік Орал темір жолы басшылығымен кездесу барысында айтылды. Теріс жолмен баймақ болғандар жазаға тартылды. Жыл басынан 27 солтүстік қазақстандықтың пара алғандығы анықталған. Демалыс күндеріне дейін шара шелектердің бәрін суға толтырып қою керек. Петропавлда қазанның 18-ne қараған түні су беру тоқтатылады. Петропавл вокзалындағы жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Келесі жылы нысанда жедел саты орнатылмақ. Енді ауыр жүкті арқалап, үшінші қабатқа дейін көтерілмеуге болады. Өзгеріс ғимарат алдында да орын алмақ, алаң абаттандырылып, автобус аялдамасы жақындатылады. Бұл туралы облыс әкімі Құмар Ақсақалов оңтүстік Орал темір жолы өкілдерімен өткізген жиын барысында баяндады. Өзге қалалар мен шетелдерден келген қонақтар ең алдымен әуежай мен темір жол вокзалына аялдайды. Соңғысының жағдай жолаушыларды тәнті етпейтіні түсінікті. Нысанның сырты бүтін болғанымен іші мүлдем басқа күйде. Ғимарат 66 жылы бой көтерген, содан бері жөнді жаңғырту жұмыстары жүргізілмепті. Мен еліміздегі темір жол вокзалдарына сараптама жасап көрдім. Қарап отырсақ, Петропавлдағы нысандағаны үшінші қабатқа дейін жаяу көтерілу керек екен. Яғни эскалатор мен лифтлер жоқ. Ауыр жүктерін арқалаған жолаушылар үстіңгі қабатқа жаяу көтеріліп, кейін дәл солай қайта төменге түседі. Ал баспалдақтардың ені тар, өте ыңғайсыз. Оңтүстік Орал темір жолының өкілдері жағдайдан әлбетте хабардар. Мамандар қол қусырып отырған жоқ. Компания жолаушылар үшін де барынша қолайлы жағдай жасамақ ниетте. Былтыр және биыл вокзалдағы жұмыстарға 870 миллион теңге бөлініпті. Келесі жылы басталатын ауқымды шаруаға ресейліктер 2 миллиард теңгеден аса қаржы қарастыруда. Ауыз толтырып айтарлық жұмыстың бірі жедел сатыларға қатысты. Пойызға шығатын алаңда 2 лифт орнатылады. Мы уже ищем, у кого, потому что здесь проблема. Жоба дайын, сараптамадан өтті. Енді жыл соңына дейін байқау жариялап, мердігерді табу қажет. Біз жаңғырту жұмыстарын толықтай өз қаржысына жасай алатын компанияны іздестіреміз. Себебі қаржы саясатына сәйкес біз ақшаны шаруа аяқталып қабылданғаннан кейін 60 күн өткен соң төлейміз. Теріскейлік тарапты өз кезегінде қарап қалмақ емес. Вокзалды абаттандырып ретке келтіру бойынша жұмыста жергілікті атқарушы билік өз мойындарын алып отыр. Мәселен, алаңның көркін қашырып тұрған сауда павильондарының мәселесі түбегейлі түрде шешіледі. Келесі жылы дүңгіршіктердің бірі де қалмайды, деді облыс әкімі. Оның орнына жасыл желек егіліп, фонтан жұмыс істейді. Осылайша нысанның алды адам танымастай өзгереді. Жолаушылар үшін тағы бір жағымды жаңалық ол аялдаманың жақындатылуы. Жүкті арқалап алысқа барудың қажеті туындамайды. Автобустар вокзалға жақынырақ аялдамақ. Создание специальной экономической зоны. Үкімет қаулысына сәйкес Петропавлда арнайы экономикалық аймақ құрылатын болады. Шаһарда 4 су баймақ жұмыс істемек. Яғни инвесторлар қаланың әлеуеті жоғары ауданын таңдай алады. Ол ауыл шаруашылығы тауарларын өңдеумен құрылыс материалдарын, жиһаз, электроника және машина жасау сияқты өндіріс түрлерін қамтитын болады. Экономикалық аймақ өзге облыстармен алыс жақын шетелден инвесторларды тартуға септеспек. Экономикалық аймақтың бизнесмендер үшін тиімділігі мынада, оларға бір қатар жеңілдіктер қарастырылған. Мәселен, оңтүстік Орал темір жолы филиалының жергілікті бөлімшесі жылына 6 миллиард теңгедей салық төлейді екен. Енді оның көлемі едәуір азаймақ. Екі күн бұрын белгілі болған жаңалық инвесторлардың келуін көп күттірмеді. Қалталы азаматтар қазірден қызығушылықтарын білдіріп жатыр. Яғни алдағы уақытта вокзалдың қабылдайтын жолаушылар саны да артады. Алыс жақын шетелден келетін мамандарды тиісті деңгейде қарсы алуға жеттейді аймақ басшысы. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. 2020 жылдан бастап, көп балалы отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек беру тәсілі өзгереді. Жуырда осы туралы заң жобасы парламент қарауына ұсынылған болатын. Бұл жайында бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингіде айтылды. Атаулы әлеуметтік көмекті көп балалы отбасыларға әр балаға 10-11 мың теңгеден беру көзделіп отыр. Сонымен қатар аз қамтылған отбасылар үшін қосымша әлеуметтік кепілдендірілген пакет ендіріледі. Оның ішіне мектеп формасынан бастап тегін тамақ пен жол ақысына дейін қарастырылған. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан мына көп балалы отбасылар үшін республикалық бюджет есебінен мемлекеттік жәрдемақы енгізу ұсынылып отыр. Бұл мемлекеттік жәрдемақыны төлеу отбасының табысына тәуелді болмайды.
және барлық көп балалы, яғни құрамында төрт және одан да көп кәмелет жасқа толмаған балалар бар отбасыларға төленетін болады. Аз қамтылған отбасылардағы балаларға кепілдендірілген әлеуметтік пакет енгізу, яғни бұл балаларға қосымша заттай көмектер көрсету. Бұл не мектеп жасына дейінгі балаларға, 1 жастан 6 жасқа дейінгі және 6 жастан 18 жасқа дейінгі балаларға әртүрлі құрал жабдықтар мен гигиеналық заттар және тамақтануға көмектесу болды ұсынып отыр. Елена Петрованың тіл дамыту орталығы түзету жұмысының жаңа бағытын сынады. Томатис әдісі мидың дыбыс сигналдарын ажырату және талдауға қатысатын бөліктерін ынталандыруға негізделген. Сөйлеу қабілетін ынталандыруда, үйренушілік қабілетін арттыруда, есте сақтау қабілетін және зейінін жақсартуда пайдаланылады. Бүгінде бұл әдіс әлемнің 20 елінде қолданылады. Мекенжай: Горки көшесі 172, бұрынғы Восход қонақ үйі. Хабарымызды жалғастырайық. Жыл басынан парақорлық үшін 27 солтүстік қазақстандық жазаланса, 9 мемлекеттік органдардың басшылары. Келтірілген шығынның жалпы сомасы 616 миллион теңгеден асады. Бұл жайлы тілшілерге өңірлік ведомствоның басшысы Ернар Баянғазин айтты. Тақырыпты Саят Ермек тарқатады. Жемқорлыққа қарсы өңірлік департамент қаңтардан бері облыс бойынша 105 қылмыстың бетін ашқан, 87-сі парақорлық фактілері. Жазаланған 27 адамның үшеуі түрмеге қамалған, ал қалғандары ақшалай айыппұлмен құтылған. Ведомство басшылығына Ернар Баянғазин жуырда ғана келді. Жаңа басшы ең алдымен тексерістерді күшейткен. Екі айдың ішінде 6 бірдей мониторинг жүргізіліпті. Анықталған олқылықтар жететін. При анализе контрольно-надзорных функций отсутствие системы оценки риска. Біз заңсыз баю мақсатында пойыз билеттерінің жасанды дефицитін жасау схемасын әшкереледік. Ауылдардағы су құбырлары мен мал қорымдарының жағдайларын тексеріп, нысандарға бөлінген бюджет қаржысының жұмсалуында бір қатар бұзушылықтар таптық. Ал шенділеріміз әлі де паралуға құмар. Жыл басталғалы мемлекеттік органдардың 9 басшысы әшкереленіпті. 4-уі облыс, ал қалғандары қала мен аудан деңгейіндегі шенеуніктер. Көктемнен бері Қасушар мекемесінің жергілікті филиалының директорына қатысты қылмыстық іс жүргізілуде. Ұзақ жыл өзекті тұрған ауылдарды ауызсумен қамту мәселесін шешудің орнына басшы ақша жымқырумен айналысқан. Арнайы схема құрған ол, қарамағындағыларға жалған іссапарларды рәсімдеп төлемдерді өзіне алған. Ол ма? Мемлекеттік сатып алулар мен жұмысшыларға сыйақы беруге бөлінген бюджет қаржысына да қол салған. Мемлекетке келтірілген шығын 7 миллион теңге. Күдіктіге бірнеше бап бойынша айып тағылды. Менің білуімше, бүгін облыстық сот экс-басшыға қатысты үкім шығаруы тиіс. Ернар Баянғазиннің айтуынша, жемқорлық фактілерін болдырмау үшін ең алдымен профилактикалық шараларға екпін беру қажет. Мәселен, бұл бағытта Қызылжар адалдық алаңы жұмыс істеп жатыр. Жобалық кеңсеге жыл басынан 250 теріскейлік жүгінген. Мәселелердің басым бөлігі іске жемқорлыққа қарсы департамент кіріскеннен кейін ғана шешілетін көрінеді. Мүгедектік бойынша есепте тұрған жандар шипажайларға тиісті жолдамаларды алмаймыз деп шағымданды. Біз тез арада тексеріс жүргізіп, мәселенің мән-жайын анықтадық. Нәтижесінде облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы 500 жолдама алды. 148 жарым жан шипажайларда демалып келсе, 70-ден астамы әлі тынығып жатыр. Брифинг алаңында ведомство басшысы өңірді пара алма атты акцияның бастау алғанын хабарлады. Ол жемқорлыққа қарсы теріс көзқарас қалыптастыруға бағытталған. Акция аясында әлеуметтік желіде арнайы эстафета жүргізіледі. Ернар Баянғазин қоғам мен бұқаралық ақпарат құралдарын оған белсене қатысуға шақырды. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Республикалық маңызы бар Жезқазған Петропавл тасжолының 875-ші шақырымындағы көпір пайдалануға берілді. Ол Есіл өзенінде Покровка ауылының тұсында орналасқан. Сейсенбі күні кешке нысанды қалыпқа келтіру жұмыстарының аяқталуына байланысты жеңіл машиналар мен жүк көліктерінің қозғалысын шектеу белгілері алынып тасталды. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлады.
Алдағы сенбі, жексенбі күндері Петропавлда тіршілік нәрін беру тоқтатылады. Өйткені Қызылжар су құбырларды қысқа дайындамақ. Су дүйсенбінің таңында бірақ беріледі. Тазарту қалай жүргізіледі және краннан аққан тіршілік көзін бірден тұтынуға бола ма? Әріптесім Саят Ермек баяндайды. Қызылжар су шахарды тіршілік нәрінен жылына бір рет жүйелі түрді ажыратады. Бұған етіміз үйренді. Биылда краннан екі күн бойы су ақпайтын болады. Сондықтан тұрғындарға алдағы сенбі жексенбіге қажетті су қорын дайындап қойған абзал. Шара шелектердің бәрін толтырып қою артық етпейді. 00 часов 12 октября. Су беруді жұмадан сенбіге қараған түні, яғни қазанның 12-сі түнгі 12-де тоқтатамыз. Ал 14-ті күні дүйсенбі таңғы 6-да қайта береміз. Су беруді тоқтату жоспарлы шаруа. Мамандардың сөзінше, бір жыл ішінде таратушы құбырлар ластанады. Тіршілік нәрі таза, яғни сапалы болу үшін оларды татпен өзгеде қалдықтардан тазарту керек. Жуып шаю мен дезинфекциялау екі тәулікке жалғасады. Хлорный раствор. Қала құбырлары бойынша жоғары жылдамдықпен хлор ерітіндісін жібереміз. Бұл ерітінді оларды 5-6 сағат бойы тазартады. Жуып шаю құбырлардан мемлекеттік стандартқа сай таза ауыз су аққанша жалғасады. Тазарту жұмыстары ертерек аяқталып, су жексенбінің кешінде берілуі әбден мүмкін. Әдетте солай болып та жатады. Алайда мамандар оны тек шаруашылық мақсатта ғана пайдалануға кеңес береді. Тыңдаған құлаққа алтын сырға, тек дүйсенбінің таңынан бастап краннан аққан тіршілік көзі ішуге жарамды болады. Демалыс күндері жұмыс істейтін ауруханалар мен мектеп-интернаттарға тіршілік нәрін қызылжар судың өзі таратады. Алайда кей петропавлдықтардың су дайындауды ұмытып кетуі, ал кейбірінің тіпті мүмкіндігі болмауы ғажап емес. Бұл тұрғындар таза тіршілік нәрін қалалық су арнасына барып ала алады. Мұнда оның жеткілікті қоры болады. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Көркем табиғаты мен талай жылдық тарихы бар. Бүгін мектеп оқушылары облыстық тарихи өлкетану музейіне келіп, Ботай ұлы дала мәдениет атты көрмені тамашалады. Жас буынға халықаралық симпозияға қатысушылардың салған суреттерінен бөлек құнды жәдігерлер де паш етілді. Қабырғада ілулі тұрған суреттерге қарап, Ботай тұрағының бейнесін елестетуге болады. Мәселен, мына шығармада тарихи елді мекенде бұрын салынған үйлер көрініс тапқан. Ал мұнда Ботайдың көркем табиғаты жазық жайлауы өрнектеліпті. Художники под открытым небом на той самой местности, на Ботайской местности, писали те полотна, которые вы сегодня увидите в этом зале. Бұл жуырда ғана өткен халықаралық симпозиум қатысушылары салған туындылар. Қылқалам иелерінің суреттерін өңір жастары тамашалауға келді. Мектеп оқушыларына шығармалардан бөлек, кезінде тастан, қыштан, сүйектен жасалған бұйымдар да паш етілді. Көрмеге еліміздің және Өзбекстан, Қырғызстан мен Ресей суретшілерінің туындылары қойылған. Олар бұл еңбектерін жуырда өткен Ботай ұлы дала мәдениеті атты халықаралық симпозиумында салған болатын. Қылқалам иелерінің шығармаларын тамашалауға күнде 100-ге жуық адам келеді. Мектеп оқушылары суреттердің әрқайсын мұқият қарап шықты. Кейін онда ненің бейнеленгенін өзара талқылап, зерделеді. Туындылардан жақсы әсер алған екен. Маған осы көрменің ішінен ең ұнаған сурет ол Виктор Цойдың суреті. Ол ішінде салғаны ол мүсіндерді және туралы салған, ескерткіш туралы салған. Айтуарова Людмила деген суретшінің суреті өте қатты ұнады. Жүрегіме жақын қабылдадым, себебі басқа суреттерден қарағанда мысалға оның қазіргі заманмен байланысы бар. Ботайдың желі атты картинкасы ұнады, үлкен әсер қалдырды. Өйткені ол картинкада мысалы үш түрлі сезімді қарастыруға болады. Жалпы көрмеде 60-қа жуық сурет қойылған. Соның 45-і симпозиумға қатысқандардың еңбектері. Айта кеткен жөн, Ботай ұлы дала мәдениет атты көрме облыстық тарихи өлкетану музейінде қазанның 14-іне дейін жалғасады. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Биыл өңіріміздегі киелі жерлер тізіміне тағы 8 нысан қосылған. Қасиетті орындар жайлы толыққанды мәліметті мәдениет басқармасының сайтынан білуге болады. Сондай-ақ 21-ші орта мектеп оқушылар жасаған жобаның көмегімен сайтта сакралды нысандарды 3D форматында қарауға болады. Толығырақ тілшіміз баяндайсын.
Алина Шверт 8-ші сынып оқушысы. Ол былтыр облыс аумағындағы келі жерлерді белгілі бір себеппен аралай алмайтын жандарға арнап, үшті тур ұсыныпты. Осылайша жаздарын тұрғындарға Ағынтай мен Қарасай батырлардың мемориалдық кешені, Айғаным қонысы мен Абылайхан резиденциясы сынды ондаған нысанмен үйден шықпай-ақ танысуға мүмкіндік сыйлаған. Мы готовились месяц. Жобаны ойластырып қорғау үшін бір ай көлемінде дайындалдық. Бұл орайда маған ұстазым мен мәдениет басқармасының мамандары көмектесті. Осылайша облыс бойынша жобам үздік атанып, қазіргі күні арнай сайтта қолданысқа беріліп отыр. Ойымның жүзеге асқанына қуаныштымын. Бұнымен 21-ші мектептің оқушылары шектелмепті. Биылда келі нысандар туралы сайысқа қатысып, Ұлы даланың жеті қыры атты жобаларын ұсынған. Оны 8-ші сыныптың ұл-қыздары тарих пәні ұстазымен бірге дайындапты. Была разработана авторская программа «Семь граней великой степи». Жоба мектеп қабырғасында жүзеге асады. Яғни 8-ші сынып оқушыларына Ұлы даланың жеті қыры атты қосымша сабақ беріледі. Аптасына бір рет өтетін факультативте біз әр аймаққа жеке тоқталып, аңыздар мен түрлі қызықты мағлұмат айтатын боламыз. Аумағы 98 мың шаршы шақырымды құрайтын өңірімізде тамашалайтын қызық аз емес. Уақыт өткен сайын киелі жерлердің саны артып келеді. Мәселен, бүгінде өзге өңір немесе шет елден келген туристер үшін біз тарихи маңызға ие 33 бірдей орынды ұсына аламыз. Олардың 8-і облыстық сакралды картаға биыл еніпті. Природный объект, как Иматау-Чилкарская курортная зона. Биыл алғаш рет тарихи маңызға ие мекендердің қатарына табиғи орындар қосылды. Себебі өңіріміздегі өзен көлдердің басым бөлігі емдік қасиеттерімен белгілі. Осыған байланысты Имантау мен Шалқар, Менгесер көлдері облыстық қасиетті жерлер картасына еніп отыр. Мысалы, соңғысына тоқталатын болсақ, ондағы судың тұздылығы Өлі теңізбен бірдей. Өңірдің киелі жерлер картасына енген нысандардың 21-мен облыстық мәдениет басқармасының сайтындағы 3-ті турда танысуға болады. Мамандардың сөзінше жобаға көп ұзамай облыстағы барлық қасиетті орындар қосылмақ. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна. Спорт жаңалықтарына кезек берсе, Құлагер хоккей клубының ойыншылары сырт алаңда есе жіберіп алды. Жерлесі мектаяқ шеберлері қазан айының 7-сі мен 8-і күндері Көкшетау қаласында Арлан командасымен кездескен болады. Алғашқы ойынның басында Көкшетаулық Арлан құрамасының хоккейшілері бірден шабуылға көшіп, ойын тізгінін өз қолдарына алды. Бұл матчта олар жерлестеріміздің қақпасына 7 шайба дарытты. Ал теріскелік ойыншылар болса тек 2 голмен ғана шектелді. Матчтың екінші күні тартысты өтті. Сайыстың ортасында шайбаға таласқан имектаяқ шеберлері бір-біріне жұдырғала жүгірген сәттерде болды. Қарымта кездесуде жерлес құрама әдемі ойын өрнегін көрсете алған жоқ. Бәсекенің үшінші кезеңінде ғана Денис Стасюк дубльмен ерекшеленді. Және Максим Пирлухин Арланның қақпасына бір шайба соқты. Осылайша матч 4-те 3 есебімен көкшетаулықтардың пайдасына шешілді. Қыркүйек айының 25-і мен 30-ы күндер аралығында Қарағанды қаласында көркем гимнастикадан ел чемпионаты өткен болатын. Аталған сайыста еліміздің түкпір-түкпірінен 19 команда бәсекелесті. 5 күнге созылған дүбірлі додада теріскейлік жеткіншектер жүлделі орыннан көрініп, күміш және қола медаль еншілеп қайтты. Мына қаршадай қыздар таңғы 9-дан бастап, кешкі 8-ге дейін осы залда шынығады. Яғни күніне 8 сағат дамыл таппай еңбектенеді. Қазір гимнастшылар ел чемпионатындағы өнерін қайталап жатыр. Қыздар сайыста осындай командалық жаттығу көрсетіпті. Мұндағы басты талап бір келікілікті сақтау. Спортшылардың ешқайсысы да қате жібермеу керек. Бұл спорт түрі сырт көзге нәзік болып көрінгенімен көп қажырлықты талап етеді, дейді жаттықтырушы Юлия Колесникова. Бұл кішкентай қыздарды 5 жасынан бастап жаттықтырып келем. Ел чемпионатына көп дайындалды. Қазір олар күнне 5 сағат шұғылданады. Ал жазда мүлдем демалған жоқ. Күнне 8 сағаттан жаттығу жасады. Оңай емес әрине, бірақ қыздар барлық қиындықтарға төзе білді. Бұрымдылардың ала жаздай жасаған қажырлы еңбектері өз нәтижесін берді. Жеткіншектер қыркүйек айында Қарағанды қаласында өткен ел чемпионаты мен ел кубогіне қатысқан болатын. Аталған жарыста жеткіншектер көркем гимнастикадан және көп сайыс бойынша сынға түскен. Олар лента және шеңбермен өнер көрсетіп, жүлделі орыннан көрінді. Еліміздің әр өңірінен жиналған 19 команданың басын қосқан додада теріскейлік спортшылар күміс және қола медаль еншілеп қайтты. Сондай-ақ жас гимнастшылар өткен сайыстың нәтижесі бойынша спорт шеберіне үміткер атаныпты. Мы готовились к соревнованиям. Біз жарысқа бір айдан артық дайындалдық. Басқа балалар жазғы демалысын ойынмен өткізген кезде біз залдан шықпадық. Сайыс кезінде жаттықтырушымыз үйреткен қимылдарды қатесіз жасауға тырыстық. Осылайша жақсы өнер көрсетіп, жүлделі орыннан көріндік.
Қазір бұрымдылар жаттығуды ары қарай жалғастыруда. Олар қазан айының соңында Шымкент қаласында өтетін ел чемпионатына дайындалып жатыр. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телерді. Бүгінге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше амандықта болыңыздар.